Бүгінгі таңда халыққа көрсетілетін медициналық көмектің сапасын жақсарту, әлеметтік медициналық сақтандыру қорының басты мақсаты. Бұл жүйе арқылы кез келген адам міндетті әлеметтік медициналық сақтандыру қорымен келісім шартқа отырған ұйымдар қатарын таңдап, қалаған дәрігерлерінің қабылдауында болуға мүмкіндік алады. Ай сайынғы қаржыландыру мекеменің емдеген адам басына түсіп тұрады. Яғни қаншалықты сол мекемені таңдаған адам қатары көп болса, соншалықты аталмыш медициналық ұйымға да қор есебінен түсетін қаражат молая түспек. Бұл жүйе өз кезегінде емхана мен ауруханаларды сапалы қызмет ұсынуға ынталандырады. Демек, емдеу емханаларының арасында бәсекелестік туындайды, ал бәсекелестік болған жерде даму бар. Мекеме қызметінің сапасы, сондай-ақ дәрігерлердің сауаты мен кәсібилігі артады. 2018 жылы әлеуметтік медициналық сақтандыру қорымен келісім шартқа отырған жеке меншік клиникаларда стационарда 15800 адам емделіп шықса, ал күндізгі бөлімде 10080 адам емделіп шықты. Соның ішінде мысал алатын болсақ, жеке меншік клиникаларда ақсыз халыққа беріліп отырған қызмет түрлерін айта кетсек, ол күндізгі стационар және емханаға тіркеу қызметтері көрсетеді. Қазіргі таңда міндетті әлеуметтік сақтандыру қорының өнім берушілерінің бірі Медикер Илек медициналық орталығы. Қор жұмысы медициналық мекеменің, оның қызметкерлерінің сапасына нақты баға беруге мүмкіндік тудырады. Ал бұл жүйе қандай медициналық емшараларды ақсыз алуға мүмкіндік береді? Наш медицинский центр Медикер Илек был открыт в 2017 году. Медикер Илек медициналық орталығы 2017 жылы ашылды және біз міндетті әлеуметтік сақтандыру қорымен бір жыл бойы жұмыс жасадық. Және де келісім шартты әрі қарай создық. Біз тегін амбулаториялық емханалық көмек көрсетеміз. Бұл көмекті көрсету үшін бізде білікті жоғары санатты дәрігерлер бар. Сонымен қоса күндізгі стационар бар. Балалар мен мүгедектерге тегін көмек көрсетіп, аз қамтылған отбасылар үшін де үнемі түрлі акциялар ұйымдастырамыз. Сондай-ақ балаларға арналған тағамдарды тегін береміз. 2019 жылы міндетті әлеуметтік сақтандыру қорымен бірге халыққа сурдологиялық көмек көрсету жоспарда бар. Бәсекелестік бар жерде сапа бар. Көбірек пайда табуға тырысқан мекеменің барынша сапалы қызмет көрсету көрсеткіші жоғарылайтыны жасырын емес.